Бақбақтың арманы. Күннен аумайтын, көктемде көк қылтия салысымен ең алғашқылардың бірі болып бой көтеретін бір кішкентай гүл бар еді. Ол көк шалғындарда, егін алқаптарында, өзендердің сағасында, тау бөктерлерінде, тіпті қалада, саябақтар мен көше бойларында өсетін бақбақ гүлі болатын. Бақбақ қашанда мойнын көкке созып, көз қарықтырар күннің көзіне тіке қарап, жалт-жұлт етіп, үнемі жарқырап тұратын. Бір күні бақбақ гүл, қандай биік көк, қандай еркін бұлттар, шіркін, мен де бір күні аспанға ұшсам ғой, деп көкке көз салды да қиялға берілді. Сол сәтте самал жел есіп өтті. Нәзік лебімен сыбырлай, ұшам дейсің бе бақбақ, деді жел. Сен гүлсің, гүлдер аспанға ұшпайды, деді гүлдер арасындағы қоңырау гүл ақырын ғана. Бақбақ сәл жымиып, бірақ менің жүрегім үнемі күнге ұмтылып тұрады. Арманым аспанға жақындау, бәлкім мүмкін емес шығар. Бірақ неге армандамасқа, деді даусы дірілдей толқып. Мұны естіген жол-жөлкен шыдай алмай, қойшы бақбақ, сен тамырыңмен жерге байланған гүлсің, ұшу дегенің күлкілі, деді, өктемдеуімен жақтырмағанын жасырмай. Жауқасында қарап тұрмай салғырт үнмен, біреу таптап кетпей тұрғанда армандап қал, деп күңк етті. Сарғалдақ, ғашықтар келіп теріп алып, тәж жасай салады. Сонымен бұл пәнидегі ғұмырың тәмам, деді күрсініп. Бақбақ еш қайсысына да ренжімей, бәріне күлімдей қарады да ақырын ғана: мейлі, ешкім сенбесе де, мен өз арманыма сенем. Армансыз гүл, жай ғана шөп қой, деді күбірлей. Бақбақ күн өткен сайын құлпырап, көк жүзін нұрға малындырған күнге ұқсаған қалпы шайқала берді. Бір күні оның алтын түсті күлтелері үлпілдек ұлпаға айналды. Айналасындағы гүлдер осынша нәзік әрі сұлу, ең бастысы өзіне сенімді бір беткей гүлге қызыға да, қызғана да қарасты. Бұл не? Мен өзгеріп жатырмын ба? Жүрегім шеңілдеп барады. Маған қанат біткендей, деді таңырқап. Айналасындағы гүлдер аңтарыла қарап, бәрі шулай жөнелді. Бақбақ, сен неге бұлай өзгердің? Күн нұрына ұқсап тұратын күлтелерің қайда? Бақбақ жай ғана жымиып, кейде арманға жету үшін бұрынғы қалпыңнан бас тартуға тура келеді, деді жұмсақ үнмен. Сол сәтте самал жел есіп, бақбақтың нәзік үлпілдек ұлпа күлтелерін көтеріп, жоғары қарай алып кетті. Ұшып барам, деп күлімдеді бақбақ көк аспанға қарап. Жел оған: арманыңа адал болдың. Енді әлемді шарлап, күміс күлкіңді, ізгілік дәнін әлемге тарата аласың, деді сыбырлап. Мен ұшып барам, армандарым орындалып жатыр, деп қуанған бақбақ көктен қол бұлғай күлімдеді. Жел ұшырғаннан ұшырып отырып, ең биік тау шыңына дейін апарды. Бүкіл әлемді алақандағыдай көрген бақбақтың қуаныштан жаны жадырай, тұқымдарын шалғай шалғындарға, өзен аңғарларына, көл қолтықтарына, орман ортасына шашып жіберді. Бақбақ солай аспанды да көрді, әлемді де шарлады, ал арманы жүздеген гүлге айналып, жан жаққа тарады. Бақбақты көрген жұрттың көңілі көтеріліп сала береді. Бала біткен бырт-бырт үзіп, алақандарын толтыра үйлеріне жүгіреді. Ал жас қыздар мен жігіттер тәж жасап, бір-біріне сыйлап, сезім сырларын шертіседі. Үлкендер болса, бақбаққа қарап, арманшыл бала кездерін еске алып, гүлдерді аялай түседі. Ал жел болса, күн түстес күлтелері әппақ ұлпаға айналғанда, бақбақты құшағына алып, көк жүзін аралатуға асығады деседі.